Ақтөбеде мас күнемдердің кесірінен көп қабатты үйдің шатыры отқа оранды. Шатырға шығып арақ ішкендер темекі тұқылын сөндірмей кеткен. Соның кесірінен ондаған пәтердің дүние мүлкі бүлініп, тұрғындар баспаналарынан кіре алмай жүр. Көбі туған туыстарын жағалап кетсе, біразы жақын маңдағы колледждің жатақханасына түнеп шыққан. Қыстың көзі қырауда, далада қалған тұрғындармен тілшіміз Жаңалық Ахаш тілдесіп келген еді. Ақтөбенің қақ ортасындағы бұл үйдің тұрғындары таң атысымен дүние мүлкін түгендеп жүр. Түнде шатырларынан өрт шығып, 200-ге жуық адам бас сауғалап, баспаналарынан қашқан болатын. Аязды күні көбі қаладағы туыстарының үйінде түнеп шықса, біразын жақын маңдағы колледж жатақханасына жатқызған. Алаңсыз үйімізде жатқанбыз. Кешкілік уақытта сағат 9-дан кете көршілеріміз есігімізді қағып, өрт шықты деп бәріміз бала шағамызбен еш киімсіз құжатсыз далаға қалай шыққанымызды білмедік. Бұл үйдің шатырына мас күнімдер жиі жинала деген. Төбеге шығатын есікті тұрғындар құлыптап қойғанымен адам жоқта бұзып кететін көрінеді. Енді соның арты өртке әкеліп отыр. Мұны мамандар да растады. Өрттің себебі ана шатырда деген темекі тұтқан, соның кесірі деп осындай мәлімет беріп отыр. Себебі деген төбеде деген ана диван қойған, сосын деген мусор болып саған, сол жерде деген ішімдік істеген бутылкілер жатыр. Сол кесірі солдан деп осындай нәтиже беріп отыр. Шатыры отқа оранған үйдегі пәтерлер өрттен аман қалғанымен баспаналарын ыспасыпты. Отты сөндірген кезде түгел су алып кеткен. Бүлінген дүние мүліктерінен бөлік, ең алдымен төбемізді әкімдік жөндеп берсе дейді тұрғындар. Қыс бойы ашық шашық қалса, көктемде тағы шаңырағымызды су басады деп қорқады. Бірінші очередь енді төбені істеу керек. Қазір ертең болмаса мына су кетеді төбеден. Такетап отырған өзі бәрі кетіп қалды уже. Енді көмек керек қой қалай болғанда да. Бұл үйдің шатыры осыдан 2 жыл бұрын терможаңғырту бағдарламасы бойынша жаңадан жабылған. Енді тұрғындар сол үшін несие төлеп отыр. Өрттің кесірінен ақшамыз далаға кетті деп өкінген тұрғындар өтінішін шенеуніктердің орындай қоюы белгісіз. Әзірге тек бір реттік ақшалай көмек береміз дегенді айтады. Комиссия құрылды. Комиссия құрылып қазір іс қозғалды. Содан кейін уже шешіміз шығады қандай көмек берілетін. Сосын единовременный деген көмек болады. Қазір қандай құжаттар тапсыру керек, оның барлығын айтылды. Құжаттар жөндеп бересіздер. Оны шешім экспертиза шыққаннан кейін қана айта аламыз. Қазір бес қабатты мұнай үйдің шатырдан шыққан өртке қатысты қылмыстық іс қозғалған. Мамандар отты тұтатқан адамды табу қиынға соғатынын айтады. Егер ұсталған жағдайда келтірген шығынды содан өндірер едік дейді заңға сәйкес. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.